Армысыздар, ардақ тағайын, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Абылай Мақсұтбек, сурдаудармашы Жандосы Әділов. Ал енді дүйім жұрт көз тіккен дүйсенбінің басты жаңалықтарында. Семейде облыстық қоғамдық кеңестің көшпелі отырысы өтті. Жиында Өскемен қалалық қоғамдық кеңесінің тәжірибесімен бөлісіп, әйелдер кәсіпкерлігінің дамуы туралы айтылды. Қаламыздағы орталық саябақтағы жөндеу жұмыстары жалғасуда. Демалыс орнындағы қалыпқа келтіру ісі келер жылы жазда аяқталмақ. Беу Қыздарай, Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театры жаңа маусымын комедиялық премьерамен бастады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Асқар Мамин мен Дариға Назарбаеваны қабылдады. Премьер-министр мемлекет басшысына ел экономикасын дамытуға байланысты сан түрлі салада атқарылып жатқан шаруалар туралы есеп берді. Сондай-ақ Асқар Мамин президентке 2019 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылау жобасы жайлы ақпарат берді. Мемлекет басшысы премьер-министрге қазан айының ортасында өтетін экономикалық даму мәселелеріне арналған үкіметтің кеңейтілген отырысына дайындық жұмыстарын бастауды тапсырды. Ал Сенат төрағасы Дариға Назарбаева президентке парламенттің жоғары палатасы жұмысының жай-жапсары мен заң шығару қызметінің жоспары туралы айтты. Қасым Жомарт Тоқаев жолдаудың негізгі бағыттарын сапалы заңнамамен қамтамасыз етудің маңыздылығын атап өтті. Елордада Дариға Назарбаеваның төрағалық етуімен сенаторлар кеңесінің алғашқы отырысы өтті. Бұл парламенттің жоғарғы палатасының жанынан құрылған кеңесші орган. Оның құрамында алдыңғы шақырылымдағы беделді және ең тәжірибелі деген депутаттар шақырылған. Олардың басты міндеті сенат жұмысын жетілдіру үшін ақыл кеңес білдіріп отыру. Саясаттың қазанында талай жыл қайнаған ардагер депутаттар ойларын бірден ортаға салып, бірнеше ұсыныс айтты. Отырыс барысында сенаторлар кеңесі төрағасының бірінші орынбасары болып, Бірғаным Әйтімова сайланды. Бұл кеңес даналықты, тәжірибені, ұстамдылықты және тұрақтылықты білдіреді. Біз оны тікелей диалог жасайтын, өзекті проблемаларды талқылайтын, оларды шешу жөнінде ұсынымдарды дайындайтын ашық алаң ретінде қызмет етеді деп ойлаймыз. Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысы тек этникалық ақпарат құралдарында ғана емес, өзге де медиа ресурстарда таратылуы керек. Бұл мәселе бүгін мәжіліс қабырғасында көтерілді. Этносаралық келісім бойынша мемлекеттің жүргізіп жатқан саясатын бұқара жұртқа жариялаудың жаңа заманауи тетіктері де қарастырылуы тиіс. Жекеменшік және мемлекеттік телеарналарда қазақ жеріндегі ынтымақ пен бірліктің көрінісін тиісті деңгейде таратулары керек, деді депутаттар. Өзге ұлт өкілдерінің мәдениет саласында жұмыс істей алатын әмбебап мамандарды дайындау мәселесі де көтерілді. Ол мұғалім болып шығатын, мұғалім болып шықсын, 4-5-і бар ғалым болсын, центрде, академияда, керек жері журналист болсын, осындай универсальный специалист дайындауға мүмкіншілік бар. Грантпенен жартысы, басқасы платынмен. Еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша былтыр облысқа 1800-ден астам адам, биыл 1122 адам қоныс аударған. Олардың басым көпшілігі Алматы, Қызылорда, Түркістан облыстарынан көшіп келген, әлі де ниеттеніп отырғандар көп. Бұл туралы таяуда Түркістан облысынан арнайы келген делегацияның қатысуымен өткен қоныстану мәселесіне арналған жиында айтылды. Мемлекеттік бағдарлама аймақтардағы жұмыс күшін тиімді пайдаланып, демографиялық теңдікті сақтауға бағытталған. Делегацияны бастап келген Түркістан облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Ғани Рысбековтің айтуынша, аймақта халық тығыз орналасқан, өзбек тәжік ауылдарының тұрғындары да шығысқа қоныс аударуға қызығушылық танытып отыр. Өйткені аталмыш елді мекендерде жұмыссыздық деңгейі өте жоғары, ал облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасы басшысының орынбасары Тимур Жігітаев өңірімізде әсіресе ауылды жерлерде білім беру, мал дәрігерлігі мен ауыл шаруашылығы, денсаулық сақтау салаларында маман тапшы екендігін атап өтті.
Ауылдарда тракторшылар мен мал дәрігерлері жетіспейді. Мұғалімдер мен дәрігерлер де тапшы. Қазіргі кезде өңірдің елді мекендерінде осы мамандықтар бойынша 1000 бос орын бар, дейді ол. Айта кетерлігі, аталмыш бағдарлама аясында қоныс аударғандарды ынталандыру қарастырылған. Біріншіден, қоныс аударғандардың шығындары 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өтелетін болады. Яғни, отбасының әрбір мүшесіне 88.375 теңгеден төленеді. Сонымен қатар, баспана алып, жұмысқа орналасуға, отын көмірі мен мал сатып алуына да жағдай жасалады. Бағдарлама жұмыспен қамтуға бағытталғанымен, түп төркіні демографиялық жағдайды реттеуді көздейді. Соңғы 2 жылда өңірге қоныс аударғандардың дені Бородулиха аудандары мен Рейдер Курчатов қалаларына тұрақтаған. Семейде қала әкімі Ермак Сәлімовтің төрағалығымен облыстық қоғамдық кеңестің көшпелі отырыс өтті. Жиынға Өскемен қаласынан Шығыс Қазақстан облысы талдау және болжау институты мен шағын және орта бизнесті дамыту бойынша сараптамалық топтың өкілдері, Семей қаласынан қалалық қоғамдық кеңестің мүшелері, мекеме әкімшілік бөлімдерінің жетекшілері қатысты. Облыс орталығынан келген қонақтар сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағдарламаны жүзеге асыру мен жұмыс тәжірибелері туралы айтып берді. Кездесу барысында қонақтар Шығыс адалдық алаңы жобасының жүзеге асырылуы туралы айтып, Өскемен қалалық қоғамдық кеңесінің жұмыс тәжірибесімен бөлісіп, Шығыстағы әйелдер кәсіпкерлігінің дамуы туралы айтты. Естеріңізге сала кетсек, Шығыс адалдық алаңы жобасы өткен жылдың қараша айынан бастап жүзеге асырылуда. Оның мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықты жою, азаматтар үшін қолайлы жағдай жасау, қоғамдық бақылауды жүзеге асыру және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Жоба офис мемлекеттік мекемелермен өзара әрекет ету үрдісін жақсарту бойынша азаматтардан ұсыныстар қабылдауда. Семейліктер әрқашан бәсекеге қабілетті. Облыс бойынша бәсекелестік ортаны құруға жет. Яғни, егер Семей қазір жылдамдататын болса, онда барлық өңірлер бой түземек. Жобалық басқару бізге Нұр Отан партиясының, атқарушы билік органдарының, жұртшылықтың күш-жігерін біріктіруге мүмкіндік береді. Содан кейін біз алғымыз келген нәтижеге қол жеткіземіз. Жиында мектеп асханаларын жаңғырту бойынша республикалық жобаны жүзеге асыру туралы талқыланды. Айта кетерлігі, Семей бағдарламаға белсенді түрде қатысқан. Білім бөлімі жетекшісінің келтіруінше, қала мектептеріндегі 66 асхананың 46-сын жаңарту жоспарланған. Жаңа мектептердегі жаңа қондырғылары бар асханалардың құрылғыларын ауыстырудың қажеті жоқ деп ойлаймыз. Ал Шалғайдағы ауыл мектептерінің барлығын қамту мүмкін емес. Себебі олардың көпшілігі сумен қамтылмаған. Қалғандары бойынша бірінші кезеңді аяқтап барлығын ақпараттандырдық. Ақауға байланысты актілер жиналып дайындалды. Енді біз келесі кезеңге көшеміз. Комиссия құрылады. Оған қоғамдық кеңес мүшелері, қаржы бөлімінің мамандары еніп, мектептер даярлаған ақауға байланысты актілер бағалайды. Біз одан кейін өтінім беріп бағдарламаға енгіземіз деп ойлаймын. Аталмыш мәселеге байланысты қонақтар өз тәжірибелерімен бөлісе отырып, облыс орталығының тәжірибесін атап айтқанда, тәуекелдерді басқару тетігін зерттеуге кеңес берді. Бірінші кезекте ол асханаға баратын оқушылардың санына емес, тағамдардың санына негізделеді. Жиында сондай-ақ асхананы жалға алатын кәсіпкерлердің мүдделеріне қатысты ұсыныс айтылды. Бұдан басқа медицина қызметкерлері кәсіпкердің аумағына қандай негізде енетінін және үлгілерді іріктеуді алатынын ескеріңіздер. Яғни, оларда әдетте үлгілерді іріктеу актілері жоқ және кәсіпкерлік қызметке араласу құқығын реттейтін ешқандай құжаттар жоқ. Қазір әкімшілік бап бар. Ол кәсіпкерді қызметке кедергі келтіруден қорғауды көздейді. Сарапшының пікірінше, мектеп асханаларын жаңғырту ғимаратты жөндеу мен жабдықтарды ауыстыру ғана емес. Бұл ең алдымен өндірістік және технологиялық менеджмент, кәсіпкерлік сүйемелдеуді жақсарту, деді сараптамалық жұмыс тобының жетекшісі. Жалпы жобаны іске асырудың ақпараттық құрылымы оны орындау кезеңдерін түсіндіруді күшейту мақсатында өзгерістерді талап етеді. Рысқұмат Васва, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Қаламыздағы орталық саябақ қақпасы қыс мезгілінде ашық болады. Қазіргі кезде нысандағы жаңарту жұмыстары қайта қалпына келтірілді. Бас мердігер жұмыстардың бір бөлігін осы жылы аяқтауды жоспарлап отыр. Толығырақ келесі бейнематериалымызда.
Көп жылдан кейін алғаш рет орталық саябақ жаңартылуда. Қалпына келтіру жобасы наурыз айында дайындалған болатын. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген. Қаражат екі кезеңде атқарылатын жұмыстарға есептелген. Яғни бір бөлігі биыл игерілетін болса, қалғаны алдағы жылдың еншісінде. Алайда жөндеу жұмыстарының мерзіміне әсер еткен бірқатар мәселелер пайда болды. В связи с тем, что экспертное заключение получено. Сараптамалық қорытынды кейінірек алынғандықтан негізгі жұмыстар кеш басталды. Жоба авторларымен келісімге қол жеткіздік. Жұмыстар екі жылға есептелген. Яғни жаңарту жұмыстары келесі жылы 1 шілдеде аяқталуы тиіс. Өйткені қазір қысқарсаңда жасыл желектерді отырғызуға болмайтынын бәрі біледі. Сондықтан біз қалған жұмыстарды биыл атқарамыз. Ал жасыл желектерді отырғызу келесі жылдың еншісінде. 16 қыркүйек күні орталық саябақты қалпына келтірумен айналысатын бас мердігер Еңбек Семей мекемесімен келісім шарт жасалды. Әзірге шағын сәулет үлгілері негізінде жұмыстар орындалады деп күтілуде. Сонымен қатар саябақтағы ескі дүниелерді алып тастау жұмыстары аяқталды. Делаем демонтажные работы. Ескі дүниелерді алып тастау жұмыстарының 90% орындалды. Енді тек қақпаларды алып тастау жұмыстары ғана қалды. Осы аптада монтаж жұмыстарын бастаймыз. Таңертеңгі сағат 8-ден кешкі 6-ға дейін жұмыс істейміз. Барлығын тезірек жасауға тырысамыз. Жұмыстарды бір апта бұрын ғана бастадық. Бүгінгі таңда жаяу жүргіншілерге арналған жолдарды дайындау, су бұру арналарын орнату жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ саябақтың қоршауын жөндеу жұмыстары басталды. Қоршау жаңа плиткамен қапталмақ. Жаңа мердігер ұйым құрылыс материалдары келген бойда төсеме тастарды төсеуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ адамдардың бұрынғыдай орталық саябақ арқылы өту үшін екі қақпа ашылады. 4,5 гектар аумақты алып жатқан саябақты жаңарту жұмыстары келесі жылдың 1 шілдесіне дейін толық аяқталады. Жауапты бөлім басшысының орынбасары саябақтағы ағаштар кесілмейтінін атап өтті. Мұнда тек қураған ағаштар алынып тасталған. Рыскумат Васва, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданында құтқарушылар 5 күн бойы өрт сөндірді деп хабарлайды Алтай Ньюс. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар жөніндегі комитеттің баспасөз қызметінің ақпаратына қарағанда қызыл жалын 24 қыркүйекте басталып, таулы жерде қураған шөп өртенген. Өрт сөндіру жұмыстарына облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаменттің барлық күштері мен құралдары, сондай-ақ Ұлттық Ұлан әскери бөлімінен жергілікті атқарушы органдардан 240-тан астам адам және 29 техника жұмылдырылған. Өрт 2000 гектардай жерді қам қызыл жалын 29 қыркүйек күні толықтай сөндірілді. Қаламыздағы Жас Ұлан ерлер лицейінде ант қабылдау рәсімі өтті. Саптық алаңда оқу орнына жаңадан қабылданған 88 ұлан бабаларымыздан мұра болып қалған Қазақстанның ұлан байтақ жерімен елді қорғауға салтанатты түрде ант берді. Шараға қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев арнайы қатысты. Ант қабылдау әрбір әскери қызметші үшін қасиетті рәсім. Бүгінгі жас сарбаздар отан алдында туған туыстарының бүкіл азаматтардың қауіпсіздігін қорғауға серт берді. Жүктелген міндет те зор болмақ. Шараға арнайы қатысқан қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев бастысы туған жерімізге тер төгіп, антқа адал болу дей отырып, жас сарбаздарға жалынды сөздерін арнап, жігерлерін шыңдады. Құрметті ұландар, сіздер кешегі батыр бабаларының Қабанбай, Бөгенбайлардың, алаш ардақтылары, Бауыржан Момышұлы, Әлия мен Мәншүк, Талғат Бигелдиновтердің осы азаттық таңын әкелген ата бабаларының аманатын арқалап, бүгін міне ата-аналарың қатарлас құрбыларының алдында ант қабылдап жатсыздар. Олай болса, антына адал, сертіне берік, еліміздің мақтанатын халқына қалаулы, еліне елеулі азаматтары болуларыңызға шын ықыласпен тілектестігін білдіремін. Бұл салтанат түрде ант қабылдау, бұл жай іс-шара емес, бұл патриоттық акт. Ант қабылдадым деп қол қояды және сол бұл ұланның лицейдегі және алдағы өмірдегі бұзылмас заңы болып табылады. Сондықтан ата-аналар барлығы, лицей басшылығы және ұстаздар мен офицер тәрбиешілер бұл антқа көп мән береді.
Білім мекемесі лицей тәрбиеленушілерінің қатарына қабылдау шарасын қыркүйек айының сенбісінде өткізуді дәстүрге айналдырған. Бұл күні ант қабылдау рәсіміне арналған мерекелік сап түзеу жиынына 88 жас ұлан қатысты. Солардың бірі Жалғас Ғазизов. Мен Ғазиз Жалғас жас ұлан сен тәрбиеленушілерінің қатарына кіре отырып, халқыма және отаныма адалда бер қызмет етуге жас ұлан сен жарғысына сай басшылармен бөлімше командирлерінің бұйрығын бұлжытпай орындауға және жолдасыма адалда сенімді болуға, өзімнен және лицей абыройын жоғары ұстауға, нағыз адамгершілік қасиеттерді бойыма сіңіруге, білімдерді меңгеруге ант етемін. Жаңа ғана мен ант қабылдадым, жақсы сезімдемін. Осыған әке атама рахмет айтамын. Осы Қазақстан Республикасын қорғағым келеді. Ай, жақсы офицер болғым келеді. Бір ай аралығында уже баламыз 100%-ға өзгерді. Мінез құлқы өзгерді, жүріс тұрысы өзгерді, үлкен азамат болсын. Тілектеспіз. Естеріңізге сала кетсек, жас ұлан ерлер лицейінің командасы ағымдағы жылдың маусым айында Қазақстан Республикасының жоғарғы бас қолбасшысы, Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өткен Айбын 2019 5-ші республикалық әскери патриоттық жастар жиынына қатысқан болатын. Аталмыш жарыста лицей ұландары 69 алтын, 1 күміс және 1 қола медаль жеңіп алып, республикалық әскери мектеп-интернаттар арасында абсолютті чемпиондар кубогының иегері және Айбын 2019 әскери патриот ұлттық жиынының бас жүлдесін қанжығаларына байлады. Бұл өз кезегінде жас ұландардың әскери өмірге әзірліктерін байқатып, сапалы білім мен саналы тәрбие алғандықтарын көрсетеді. Сарбаздардың бұл жеңісі қатарға жаңа қабылданған ұландар үшін үлгі өнеге дейді лицей өкілдері. Гүлназ Қаукен, Маржан Нұрышева, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Семей қаласының салық қызметкерлері жанар жағармайды заңсыз сату фактісін анықтады деп хабарлайды Алтай Ньюс. Мемлекеттік кірістер басқармасы мамандарының айтуынша қалаға қарасты Қайнар ауылындағы жанар жағармай құю стансасын тексеру барысында АИ-92 маркалы бензинді сақтау фактісі белгілі болды. 2,5 мың литр жанармайға ешқандай құжаттар болмаған. Енді Шығыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері осы факті бойынша әкімшілік материал толтырмақ. Оларда аталған бензин жанар жағармай құю станциясына заңсыз әкелінген деп санауға толық негіз бар. Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театры жаңа 86-шы маусымын «Беу қыздарай» комедиясының премьерасымен бастады. Атап өтерлігі режиссер сахналық туындыны жастар жылына орай дайындаған. Театр актерлерінің өнерін арнамыздың түсіру тобы да тамашалап қайтты. «Беу қыздарай» бұл махаббат жайындағы жастар қойылымы. Сценарий желісі бойынша қалада туып өскен жас жігіттер өздеріне қалыңдық іздейді. Бірі доцент, екіншісі ақын болса, үшіншісі суретші. Ауылға аттанған үш жігіт сауыншы болып жұмыс істейтін бір қызға ғашық болып қалады. Қойылымның қызықты сәттері дәл осыдан басталады. Атап өтерлігі, қойылымдағы бас рөлдерді театрдың жас актерлары сомдайды. Бұл үлкен актерлардан құралған үлкен құрам. Яғни енді бізде ол кісілердің өзіндік орны бар, өзіндік қойылымдары да бар. Енді биылғы жыл елбасымыз айтқандай жастар жылы болғандықтан біздің режиссеріміз Ербол Жуасбек жастарға мән беріп, жастардың шығармашылығын, өнерін халыққа паш ету мақсатында осындай жастармен бірігіп қойылым ұсынды. Қанабек Байсейітов пен Қуандық Шаңғытбаевтың «Беу қыздарай» комедиясының режиссері Ербол Жуасбек. Мұнда басты рөлді жас актер Жандос Шәкен сомдайды. Қазірде ол Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищеде режиссура мамандығы бойынша білім алуда. Өнермен көзге түскен жас талант иесі бүгінде театрда қызмет етеді. Спектакльдің алдында көп қобалжулар болған негізінде. Бірақ осы тәжірибелі актер, актриса апайларымыздың арқасында және де Ербол Жуасбек режиссердің арқасында біраз көп нәрсені үйрендік. Қобалжулар әлі де бар. Енді бірінші рөл бұл менің дебютім. Театрға келгенім осы биыл ғана. Үлкен рөл беріп жатыр. Рахмет айтам. Енді өзіме де сәттілік, театрға жұмыстарыма да сәттілік тілеймін. Айсұлу есімді бас кейіпкер рөлін білікті актриса Альмира Айтжанова ойнайды. Ересектеу болғанымен қойылымда ол сахнадағы жігіттен бірнеше жас кіші кейіпкер қыздың рөлін сомдайды. Көрерменге бұны білдіртпеуде біршама қобалжыған көрінеді. Ең бас сахнада партнер екеуі әдемі көріну керек қой екеуі. Сол жағы мен ойладым, уайымдадым. Ең басты уайым сол болды менде.
кішкене қалай болады екен, одан жасым үлкендігі көрініп қалар ма екен деп сондай. Әрине мен де әпкесі ретінде де біраз қолдаулар көрсеттім, біраз өзім білгенімді айттым десе де болады. Қойылымға жиыны 12 адам жұмылдырылған, түрлі түсті декорациялар мен сазды әуеннің сүйемелдеуімен қойылған туынды көрерменді бейжай қалдырмады. Айта кетерлігі, Абай атындағы театр ұжымы таяуда өткен фестивальде Ахметтің аманаты қойылымымен тарихи премьера аталымын жеңіп алып, Қазақстанның халық әртісі Асанәлі Әшімовтің жоғары бағасына ие болған. Гүлназ Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ардақтағайын.